барлықтарыңызға сәлем достар бұл жиырмасыншы сабақтың үй жұмысының жауаптары бірінші тапсырмада бізде do get go have to. қойып қойып шығуымыз керек болды сонымен біріншісінде they go to the gym. екіншісінде she has a coffee төртіншісінде they sometimes have dinner бесіншісінде they never go алтыншысында they do housework. дұрыс жауаптар осылай болады екен тексеріп алыңыздар жетіншісінде he usually gets to work одан кейінгі тапсырма бізде ұм, болымсыз сөйлемдер жайлы болған яғни біз білеміз өткен шақта болымсыз жасау үшін онда didn't қолданамыз бұл жерде сол didn't қолданып болымсыз және сұраулы сөйлемдер құрастырып шықтым maria didn't do housework on sunday did you get up late this morning тексеріп алыңыздар ендігі бізде мына сөздердің бәрін жазып жаттап алды деген Видео видеоны көргендеріңізге рахмет келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар